Жамбыл облысының әкімі жұрттың баласын қалай еркелететінін естіп отырмақшы. Ол үшін тіпті арнайы бұйрық шығарылып, сағат ашылды. Еркелету сағаты кешкі 8 бен 9 уақытында өтеді. Осы аралықта ата-аналар ортақ чатқа баласын еркелетіп жатқан сәттерінен видео түсіріп, есеп береді. Жиналған небір еркелету сөздерді мұғалімдер күнде таңертең жинақтап, облыс әкімдігіне жолдайды. Жұрттың жылы сөзіне әкім неге зәру болды? Нұрадин Рахай толығырақ. Жаным. Жаным бол. Бол бар білем, бітті. Естімеген елде көп деймін. Күніге сағат 8 бен 9-ның арасында бала шағаңмен сүйісіп, құшақтасып, әкімшілікке отчет жіберетін болдық. Жамбыл облысының әкімдігімен бекітілген тапсырма, міндеттелген тапсырма, ойбай, фотоколлаж жасап мұғалім байқұстар жібереді кешке таман. Таразда күні кеше ата-аналар чатына ерекше тапсырма келді. Сынып жетекшісі онлайн еркелету сабағын өткізді. Отбасы мүшелері қатысқан сабақта ата-аналар жаппай баласын еркелетуді бастады. Әркім айрандай үйіп отырған үлгілі отбасындай көрініп, видео жіберіп жатты. Әп-сәтте чат еркелетудің түр-түріне толды. Я кеше мектептен еркелету балаларыңызды еркелетіңіздер деген не түсті. Одан кейін енді еркелетіп жібердік балаларымызды. Енді балаларымыз күнделікті еркелетіп жүр ғой, баяғыда өзіміз ата-апаларымызға қалай еркелеттік, кәдімгі әпшу беріш, тәтәпайым, пәтәпайым деп солай еркелетіп жібердік. Балама ол тура емес, мен күнде еркелетемін, ол онсыз да еркелетемін. Мен оны түсінбеймін, біз күнде еркелетеміз, жібереміз, конечно. Еркелеткенімізді. Бұл жаңалық еріксіз езу тартқызғанмен мұғалімдердің өздері еш сөкеттігі жоқ деп отыр. Күнделікті қыз-қыз қайнап жататын сынып шатына тек балаға көңіл бөлу уақытын ескертеміз дейді. Құрметті ата-аналар, балаларымызды еркелетуді ұмытпаймыз деп ескертемін. Еркелетпесең ескерту береді. Бұйрық бойынша күнделікті таңертең сынып жетекшісі чаттағы мәліметті жинақтап мектеп басшысына жіберуі керек. Мектеп директоры оны білім басқармасына, басқарма басшысы облыс әкіміне жолдайды. Бірақ бұл қағаз бастылық емес, тек WhatsApp желісі арқылы ғана жүзеге асатын шаруа дейді жаңа сағатты ойлап тапқан білім басқармасының басшысы. Балаларды мысалы еркелету деген әңгіме келетін болсақ, балаларға көңіл бөлсін деген әңгіме ғой. Артық қағаз басшылық, немесе бір артық бір тапсырма беру, немесе жаңа саба жұмыстан тыс уақыттарда мұғалімдерді жұмысқа салу деген ой жоқ, ондай жағдай дұрыс түсіну керек. Еркелету сағатын енгізуге облыс әкімі түрткі болыпты. Ол оқушылар арасындағы қолайсыз жағдайларға еркелетудің аздығы себеп болған деген ойға келген. Одан кейін білім басқармасы осындай жаңалық ойлап тапқан екен. Бар мәліметті жинаған әкім енді кабинетінде жұрттың еркелеткен сәттерін естіп отыратын болды. Нұрайын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Тараз.